Қарағандыда ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер аграрлық несие корпорациясынан 20 миллиард теңгеге жуық қаржы алған. Компания өңірде 600-ден астам жобаны несиелендірді. Оның ішінде Бұқар Жырау ауданынан Батыр Дәрменовтің де жобасы бар. Ол 150 миллион теңге кредит алып, жылыжай бизнесін өркендетіп отыр. Кәсіпкердің бүгінгі жетістігін тілші тарқатады. Бізде осындай огурцы сорттан айтылады. Біз осыны 2019-дан бері істетеміз. Бұқар Жырау ауданының кәсіпкері Батыр Дәрменов 2018 жылы жылыжай ашып, қияр өсіру идеясын қолға алған. Ал келесі жылы мақсаты орындалып, бір жылда 160 тонна өнім алатын жағдайға жеткен. Алайда кәсіпкер бұл жетістікпен шектелмеді. Биыл тағы бір жылыжай салып, өнімін 3 есе арттыру мүмкіндігіне ие болды. Арманы жүзеге асыруға аграрлық несие корпорациясы қолдау білдірген. Біз жылына 400-450 тонна өнім аламыз. Келешекте тағы 1,5 гектар қосып, 1000 тоннаға дейін жеткіземіз деген планымызда бар. Жұмыс істеймін деген кісіге агрокредит корпорациясы өте ыңғайлы. Біз 150 миллион общий алғамыз. Біздің проектіміз қазір 430 миллионға тұрады. Корпорация шаруаларды тікелей және қаржы институттар арқылы несиелендіреді. Қаражаты Батыр Дәрменов сияқты несие серіктестік арқылы алу ыңғайлы, тиімді әрі рәсімдеу шығыны да аз. Нұрагро біздің қатысушымыз, оның ұсынған жобасы бірден қызықтырды. Мұндай жоба біздің елде жоқ деп нық сенімен айталамын. Ал Қарағанды облысында бұл бастаманың әлеуметтік маңызы зор. Бүгінде Нұр Агро компаниясы өз ауқымын кеңейтіп, қосымша жұмыс орындарын ашқан. Жылыжайда ылғалды қадағалайтын заманауи құрылғылар орнатылған. Тіпті компьютердің көмегімен температура режимі мен жердің құрамы бақыланады. Нәтижесінде өнім көлемі артып, бұл жерден шыққан қиярлар Қарағандыдағы сауда орындарында жеткізілуде. Вот у нас такой сорт Танто. Это вес 200 грамм, один штук, 20-25 сантиметр. У нас круглый год работает теплица. Аграрлық несие корпорациясының қарағандылық филиалы тек 2022 жылдың өзінде 600 кәсіпкерге 20 миллиард теңге көлемінде несие рәсімдеген. Шаруа қожалықтары мен ауыл шаруашылық компаниялары көктемгі егіс пен күзгі егін жинау жұмыстарына қажетті қаражатты толықтыруға, мал сатып алу немесе стартап жобаларын іске асыруға кредит ала алады. Бізде агробизнес бағдарламасы арқылы негізгі құралдарды алуға, техника немесе ауыл шаруашылық малдарын алуға 10 жылға дейін несие беріледі. Біздің несие алушылар бұл жерде бір рет қана алмайды, яғни біз жалпы статистика қарасақ, біздің кез келген екінші клиент қайтадан несие алуға келеді. Өз уақытында несиесін жауып отырған және де барлық несие шарттарын орындаған шаруалардыға, яғни келесіде несие берілу шарты тездетілген. Аграрлық несие корпорациясы әр шаруаның бастамасына және әрі қарай бизнестің дамуына қолдау көрсетеді. Сондықтан мұнда келген кәсіпкерлер еш өкінбейді. Оның дәлелі Нұр Агро компаниясы. Енді кәсіпкер қызанақ өсіруді қолға алмақ. Алдағы уақытта жылыжай санын арттырып, тағы 70 орынға жұмыс орнын ашамын деген мақсаты бар. Ол үшін корпорацияның көмегіне жүгінуге бел буып отыр. Аймас Ағатай, Айнұр Рақышева, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.